Ғылыма тарихшы, теолог және ақын Шәкәрім Құдайбердіұлы Қалқаман мамыр поэмасын «Өткеніс ойға күңгірт көзге танық, көрмесе де білгенге бәрі де анық» деп бастайды. Өткен тарихты сол қалпында оқырманға жеткізу оңай емес. Ал көзден тыс алған атамұрамызға қалайша ерлік жасаймыздар. Армысыздар, қымбатты көрермендер, біздің бүгінгі хабарымыздың тақырыбы «Қазақтың сыртта қалған атамұрасы». Сыртта қалған көне мұраларымыз. 18-ші ғасырдан бастап па, мүмкін 17-ші ғасырдан бастап па, осы Ресейге ақырындап осы дүниелер бара бастаған сияқты. Кез келген мемлекеттің ата мұрасы. Ұлттық құндылықтардан басталады. Еуразияның кіндігі ұланғайыр атырапты өмір сүрген ата-бабаларымыз көшпенділер өркениетінің дала дүниетанымының негізін қалағаны тарихтан аян. Әлі күнге дейін ежелгі атаулар мен есте сақталған. Орталық Қазақстанда Ұлытау тауы келе саналады. Ұлытау төрінде Шыңғыс ханның ұлы Жошы хан жатыр. Жошы ханның кіндігінен тараған. Жалпы Қазақтың барлық хандары дәл осы жерде ұлықталғандықтан Ұлытаудың негізгі атауы Ұлықтау деген сөзден шыққан көрінеді. Тарихшы ғалымдардың мәліметіне сүйенсек, сыртта қалған мұраларымыздың ішінде Еуропадағы Кодекс Куманикс кітабында Кетбұғаның Ақсақ құлан күйінің ноталық жазбасы Қазақтың күйлерде сақталған деген деректер кездеседі. Сондай-ақ, Қазақтың көне аспабы Бозаншы Туа жерінен табылған. Қобыз тәрізді төртшекті музыкалық саз аспапты орындау үшін қарапайым, әрі үні де жанға жағымды естілетінін айтады тарихшылар. Біздің елімізде қазір көптеген әдемі музейлер бар. Соның бірі де бірегей десек те болады Алматыдағы Ықылас атындағы музыкалық аспаптар музейі. Музыкалық аспаптар музейі соның ішінде көптеген қазақтың көне аспаптары жәдігерлер жиналған. Онда енді соның ішінде бір әлі күнге дейін үндемей үн қатпай тұрған бір аспап бар. Ол бозаншы аспабы. Бозаншы аспабы туралы қай ұлттық энциклопедияларды қарасаңыздар, жалпы оның бәрінде қазақтың көне саз аспабы үшеміш тәрізді төрт шекті деген қысқа ғана ақпарат бар. Қазақтың сыртта қалған қазынасы жөніндегі алтын мұралары мен қолөнер бұйымдарының барлығын Санкт-Петербургтен, Ленинградтан кездестіруге болады. Ақиқаты мен тарихы тереңде жатқан, бойына талай сыр бүккен тайқазанды 1935 жылы Санкт-Петербургтегі атақты Эрмитаж музейіне Иран шеберлерінің 3-ші халықаралық конференциясын алып кетеді. Жарты ғасырдан астын уақыт Мәскеуде сақталған көне кесене 1989 жылы тарихи отанына қайтарылады. Салмағы 2 тонна болатын, жеті аттың етінде сиымдылығы бар тайқазан бүгінде киелі Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде бірлік жарасқан еліміз үшін қызмет атқарып тұрған құнды жәдігер. Тарихшы ғалымдардың айтуынша Оғызнама кітабының Парижде, Махаббатнама Лондонда, ал Жүсіп Баласұғының құтты білігі Каирде, Қорқыт кітабының Дрезден мен Ватиканда екі нұсқасы, ал Кодекс Куманикстің Венецияда, Рабузидің Қисасул Әнбиясы Лондон шаһарларында сақтаулы көрінеді. Тарихына қатысты көптеген тарихи жәдігерлер Ресей мұрағаттарында жатыр. Қазақтың 300-нің басын біріктірген соңғы қанымыздың бас сүйегі қазір Ресейде әлі табылмай келе жатыр, бірақ сол Кенесары ханның әскерінің тулары сол осы күні мысалы Ресейдің Гохрана дейді, Ресейдің мысалы мемлекет ретіндегі ең құнды тарихи жәдігерлері бар, тағы басқа заттары бар, сондай Гохрана деген мекемесі болады. Сол мекемеде жатқан көрінеді. 1837-1847 жылдардағы ұлт азаттық қозғалысының көсемі атанған Кенесары Қасымұлының көтерілістері мен қаза болу тарихына қатысты қорларға арнайы құпия белгі қойылған екен. Жалпы тарихи деректерде Кенесары ханның бас сүйегі Ресей жеріне әкетілгендігі анық көрсетілген. Алғашында ресейліктер оны Кунсткамерада немесе Эрмитажда сақтаған деседі. Сондай-ақ
сыртта қалған мұраларымыздың бірі деп Санкт-Петербургтегі Эрмитаждың бағасын асырып тұрған скифтің далалық өрнектерін де айтуға болады. Ал сол құнды дүниелердің барлығы ата-бабаларымыздың қолынан шыққанын бүгінде біреу білсе, біреу білмес. Хабарымыздың қонағы тарих ғылымдарының докторы профессор Ақмарал Ыбыраева. Қош келіпсіз, Ақмарал ханым. Бүгінгі тақырып қазақтың әртүрлі аласапыран замандарда сыртта қалған, қайтып келу енді қиындаған ата мұрасына арналады. Елдің арасындағы лақап әңгімелерге қарағанда қазақ жерінен ертелігеш шекара асып кеткен дүние көп, санына есеп жетпейді дейді. Бергі жағы Ресей, арғы жағы Еуропа жерінде үлкен мемлекеттік музейлер мен жеке адамдардың қорында қазақтан кеткен дүниелер болуға тиісті. Сондай бар деп естейміз. Осы сырттағы қазақтың мұрасын түгендеп жүргендер бар ма? Ақиқаты қайсы осы мәселенің? Аңызы қайсы? Осы сұрақтарға бүгін осы хабарымызда жауап іздесек. Біздің бірінші сұрағымыз, бірінші мәселе, Ақмарал ханым, қалай білесіз, қазақтағы ұлттық құндылық деген түсінік қалыптасты ма? Біз осы түсінікке жететін деңгейге жеттік пе? Осы ұлттық құндылық тұрғысынан осы тақырыпқа әңгіме қозғасақ. Ұлттың өзінің санасында, әр адамның санасында ұлттық деген ұғым ол санада болу керек. Және бүгінгі таңда мен ойлаймын, осы тәуелсіздіктің арқасында бізде ол сана одан сайын өрбіп тірілген сияқты болып отыр. Және ол ұлттық құндылық деген ұғымға да ол өте жаңағы келеді. Сондықтан ұлттық құндылық ол қай уақыттан болса да, қай халықтың болса да, қай адамның болса да негізінде бар, санасында қалыптасқан. Және бүгінгі таңда қазақ халқының да негізінде осы ұлттық құндылық қалыптасқан деп айтуға негіз бар. Осыған байланысты, Ақмарал, мен тағы бір қосымша сұрақ қойғым келіп отыр. Енді совет заманында бізде социалистік құндылықтар болды. Ұлттық форма, түр, сипат, мазмұн социалист деген сондай бір негізгі идеология болды. Қазіргі уақыт мына нарық өткеннен бері біз нарық билеп бара жатқан сияқты. Бәрінің бәсін біз ақшаға тігеміз. Ал енді осындай жағдайда ұлттық құндылықтарға қаншалықты орын бар біздің қоғамымызда? Ежелгі дәуірлерден осы уақытқа дейінгі көздің қарашығындай сақталып келген мұра, ол ешқандай да ақшамен де, ешқандай да жаңа бағалы құнды заттармен де ол алмастырылмайды. Және ол алмастырылуға тиісті де емес. Сондықтан біз оны жоғалтып аламыз ба деген үрейді ең алдымен әрбір осы Қазақстан Республикасының азаматы деген адам оны өзінің ден бойынан іздеу керек. Сонда ғана біздің ұлттық мұрағатымыз сақталады. Ал мемлекет енді ол өз алдына. Өйткені кез келген мемлекеттің ұлттық мұрасы ол ұлттың құндылығы. Оны ол еш уақытта да, ешқашанда ешкімге бермейді де, және ешкімге ешқандай ақшаға да ол сатпайды да. Қазақта бір әдемі мақал бар ғой. Малым жаным садағасы, жаным арым садағасы дейді. Ұлттық құндылық бұл ар деңгейіндегі ұғым болуға. Ар деңгейіндегі ұғым болуға тиісті. Кез келген адамның ар ұжданы осымен шынында да бағалану керек. Елбасы мынау идея көтерді, ол мәңгілік ел. Ал мәңгілік ел болу үшін мәңгілік құндылық болу керек. Мәңгілік жаңағындай біздің мемлекеттігіміздің негізі болу керек. Ал оның барлығы сол ұлттық құндылықтардан басталады. Сыртта қалған құндылықтар деп отырмыз ғой қазақтың. Осыған байланысты қазақтың ең бір жауһар қазыналары, сондай қымбат дүниелері, бұйымдары осы Ресей мұражайларында ма деп ойлаймын. Кунсткамера, Эрмитаж сияқты енді 18-ші ғасырдан бастап па, мүмкін 17-ші ғасырдан бастап па, осы Ресейге ақырындап осы дүниелер бара бастаған сияқты. Сол кезеңдегі Өзбек Әлжанбек деген сияқты, мәселен жаңағы Ақселеу Сейдімбек ағамыз деген сияқты, осындай бір жанашырлардың ғана іс-әрекетінің нәтижесінде ол тайқазанымыз қайтып келді. Бірақ шырағы жоқ. Әлі күнге дейін ол шырақ елімізге қайтқан жоқ. Шырақтың өзі бірнешеуі Еуропада дейді. Еуропада қазіргі таңда енді ол мынау Берлиннен жаңағы
сол жерде бар, сол жерде сақталған деп айтылады. Сақ туралы, скиф алтындары туралы тек кеңес кезінде ғана білдік. Ол мынау қарғалы диадемасы, жалаулы алтындары, мынау кейінгішілікті жаңағы, оның бір ғана бөлігі шілікті қорғандарының Қазақстанда қалған. Сонда 32-ші жылдан 72-ші жылға дейін Ленинград археологиялық экспедициясы үздіксіз жұмыс жасаған ол шілікті қорғандарында. Ал одан әкетілген алтынның саны қаншама? Енді ол алтын деп есеп айтамыз, бірақ ол мұра ғой. Ол құндылық. Шілікті қорғандардың негізгілер сол кезде қазылған. Негізгілер қазылған. Бізге қазылған қазір сол бір-екі қорған ғана қазылды. Содан тауып отқан біздің әгі кейінгі алтын адамның жаңағы берелі адамы деп отырғанымыз, шілікті адамы деп отырғанымыз ол кейінгілер. Ал оның алдында қаншамасы қазылып, жаңағы мұраның көпшілігі сонда алып кетілген еді. Енді оның әрине айта берсек, қазір ол сыртта әрине жатқан мұраның саны өлшеусіз. Енді оны Ақмарал ханым қайтаруды оңай бола қоймас енді. Дегенмен мындай бір мәселе. Мен Кунсткамераны аралаған уақытымда енді оның ішінде ана подвалдарында не жоқ дейсіз? Енді бұл жерде кенесарының басқа да дүниелер бар ғой қазаққа қатысты. Бірақ ана көрмесінің өзінде бір қателіктер кездесіп қалады. Мысалы, қазақтың бірнеше айбалталарын қойып қойған еді. Енді керемет айбалталар, кәдімгі ана сабына қанжар бекітілетін сондай бұрандалы. Сосын дулыға, енді мен дулығы дейміз ғой, жауынгерлердің бас киімі. Қырғыздың қару жарағы, қырғыз халқының қару жарағы деп жазылып тұр кейбіреулерінде. Енді мен ойлаймын да, жарайды енді қайтарып ала алмайық қазір. Бірақ ең болмағанда оның қазақтың айбалтасы, қазақтың қару жарағы екендігін айтып осы көрсетіп отыруымыз керек осыларды. Енді осыған байланыстырасыз ба, мына Еуропа мұражайларында, музейлерінде не бар деген мәселелермен қатты айналысуымыз керек сияқты. Өйткені мен бір мына Нельсон Фелл деген ағылшын инженері, мына Спасск зауыттарын басқарған концессионерлердің әнді қоғамы ғой үлкен. Соның бір жазбаларын оқыдым Нельсон Фелдің. Сонда 8 жыл осы Қарағанды өңірінде сол жердегі зауыттарды басқарған екен, соны қазақпен араласып тұрған екен. 5-6 мың қазақ жұмыскеріміз болды дейді. Соның ішінде жаңа Нельсон Фелмен бір көмекшім дейді, Редфорд дейді, сол қазақтармен аса дос еді дейді. Қазақтың ауылдарына барып айлап жатып, сосын қазақтың өміріне ыңғайланып, солай киініп жүруші еді қазақтың киімімен дейді. Қазақ этнографиясына қатысты заттарды көп жинады. Дейді жаңа жылда. Саба жаңа жылда неше түрлі асқа барғанда сабаға мен қымыз алып барушы еді дейді әдейлеп дейді. Сол дүниелер жаңағы концессионердің апарылған дүниелері осы тізімде бар ма? Еуропа жеріндегі дүниелер жөнінде бізде мәлімет толық па? Жоқ, мәлімет толық деп мен айта алмаймын. Өкінішке орай енді мен өзім былай сол мәселені былай өзінің мына зерттеуінде жанама түрде болса да, бірақ беріп кеткен мынау Райхан Таштемханова тарихшы ғалым, сол кісінің осы өзінің монографиясында мынау Берлиндегі жаңағы Дрезден музейінде осы қазақ халқына қатысты біраз құндылықтар сол музейде сақталғандығы туралы айтады. Бірақ енді былай мақсатты түрде ол мәселені зерттеп жүрген мен осындай адамдар бар деп айтуға қазір аузым бармайды. Себебі ол мәселені жаңағындай мақсатты түрде зерттеп жүрген ғалымдар жоқтың қасы. Енді көбінесе біз қазір Ресеймен шектеліп отырмыз. Бірақ дегенмен мынау сыртта енді біздің қандастарымыз былай қарасақ әлемнің төрткүл дүниесінде өмір сүріп жатыр ғой. Енді олардың мұралары сол тұрып жатқан жерлердің музейлерінде сақталуы керек. Мәселен енді жақын шетелді алсақ, мынау Қытай, Моңғолия деген сияқты, алыс шетелді алатын болсақ, мәселен жаңағы Германия, мынау Англия, мәселен Иран, мәселен деген сияқты, енді мемлекеттер олар енді қазақ халқының өмірі бірқатар бөлігі тұрып жатқан жерлер деп есептейді. Оларда да осы мен бір тағы бір сұрақ көкейіме бір оралып жатыр. Біз соңғы кезде Моңғолиядан келген қазақтарды қабылдап жатырмыз, ағайындарымыз Қытайдан келген, Ираннан келген деген сияқты. Олардың мына материалдық енді құнды заттары кәдімгідей қазақтың өзінің ескі осы бұрыннан бері қолданып жүрген дүниелермен бірге араласып музейлерге араласып кетіп баражатыр. Музейде біз енді музей ісін игерген енді мамандарымыз енді шамалы болып тұр бұл жағынан, әсіресе қолөнер тұрғысынан. Осындай дүниеге мен ойымша бір бейқам болмау керек сияқты. Бір жағынан енді этнографиялық тарихи мәлімет көзі есебінде де оларды мәселен моңғолия қазақтарының қолөнері деген
арнайы көрмелер болу керек сияқты. Қытай қазақтарының қолөнер бұйымдары, дүниелері, киімдері деген сияқты. Осы жағынан да музейінде бір дифференциалды бір көзқарастар болған сияқты болу қажет деп ойлаймын. Енді әрине болған дұрыс, бірақ бұл жерде бұдандай бір мәселе ғой. Ол сыртқа кеткен мәселен қандастарымыз, олар қазақтың ұлттық болмысын сақтап қалды. Біздің Қазақстандағы өзіміздің жағы ұлттың өкілдеріне қарағанда. Енді музейлер неге оған қызығады? Себебі музейлердің мынау экспозициялық мәселен экспозициялық жаңағы кешенін олар мазмұнды түрде толықтыру керек қой. Ол көрсету керек қой. Сондықтан олар жаңа қолөнер мынау ден туындаған жаңағы шеберлердің заттарын әрине алады. Әдемі болсын деп әрине қоя береді. Қояды. Енді басқа енді экспозициялық кешенді толтыратын мәселен дүние болмаса, ол алады, қойылады ол. Ал егер де оны толықтыратын жаңағы түпнұсқа зат болатын болса, онда тіпті жақсы. Онда әрине оның жаңағындай қоймауға да болады оны. Жоқ, екеуін де қойған. Жергілікті мәселен Қарағанды өңіріндегі ертеде пайда болған қолөнер заттары. Міне Монғолиядан көшіп келген ағайындарымыздың заттары деген сияқты. Енді оны салыстырмалы түрде қойған ғой. Бізде қазір музейлерде сондай тәжірибе болып кетті өзі. Мәселен, ертедегі ер тоқымды қояды да, оның жанына мынау қазіргі кездегіні соны көрсеткілері келеді. Енді онда да менің ойымша бұл жерде музей маманы дұрыс жаңағындай мәселен көрерменге жеткізу үшін, енді көрерменнің де оның қабылдауы әртүрлі болуы мүмкін ғой, көрдіңіз бе? Ол музейдің әгі алдында ондай затты көрмеген адам, ол жаңағы музейге барғанда ол қайдан шықты, қайдан келді деген сияқты ұғымдар туады ғой. Сонда көрермен мен музейдің арасындағы қарым-қатынас, ол да бүгінгі таңда музейдің бір теориялық мәселесі болып есептелу керек. Бізде ол өте аз, ондай өткен маман жоқ бізде. Сосын бір жасанды дүниелер көбейіп кетті. Бір қазіргі ұста қолының ебі бар адамдарға жасалқызаттағы әлі біліп қояды. Тарихи құндылық емес. Тарихи құндылық емес. Мен айтып отырмын ғой, жаңағы тарихи құндылықтардың орнын толықтыру үшін енді музейге не қоясыз? Мысалы үлкен музей, ал оған экспозициялық кешенді сіз ашуыңыз керек, тақырыбын, мазмұнын ашуыңыз керек. Ал ол мазмұнын ашу үшін сізге зат керек, мәселен. Ал ол затты сіз түпнұсқалы зат болмаса, оны сіз қалай ашасыз? Мысалы қазақтың күйгіз үйінің әгі жасауын толтыруыңыз керек. Ол үшін сіз затты қайдан аласыз? Түпнұсқа зат жоқ, мәселен. Сондықтан сіз жаңа қолөнер шеберлеріне жүгінесіз. Ал қолөнер шеберлерінен туындаған зат ол кәдімгі бір қазақтың керемет жаңағы туындылары ретінде көрінеді де, сондықтан соны қоюға сіз мәжбүр боласыз. Мысалы бұл мәжбүрлілік па сонда? Амал жоқтық. Амал жоқтық. Мәжбүрлік. Оригинал заттардың аздығынан болады, иә, бір жағынан. Енді мен Ресейде болғанда бір бұл халыққа бірақ риза болатыным, мынау Петр сарайын Петергофта болдық. Сол Петр сарайындағы барлық жаңағы затты өз қалпынша Петр кезінде қалай ол зат тұрды. Мәселен, ас үйіндегі жиһазынан бастап, әгі ұйықтайтын бөлмесіне дейінгі заттарды түгел, қасығынан әгі кішкентай әгі затына дейін түгел орнына қойып қойған. Сонда біз айттық, мынаның бәрі түпнұсқа заттар ма деп едік, түпнұсқа заттар деді. Біз оны шетелге кетсе де, басқа болса да біз оны қайтарып алдық деді. Көрдіңіз бе? Сонда ол нені білдіреді? Ол жаңағы өзінің ұлтына, өзінің халқына, өзінің мемлекетіне деген жанашырлық, бір патриоттық сезімді білдіреді ол. Көрдіңіз бе? Ал бізде де патриоттық сезім деп айтамыз қазір. Бізде де сондай жағдай қалыптасып келе жатыр деп айтамын. Бірақ ол ұлттық мұра, ұлттық құндылық жаңағындай толық жинақталып, толық жаңағындай бізге көрсетілмесе, біз әлі де болса ол шашыраңқы тұрғыда бәрібір бола береді. Сондықтан ұлттық құндылық жинақталып, шоғырлану керек бір жерге. Ол жаңағы ұлттың болмысы, ол ұлттың өзіндік бір сипатын береді. Ұлтты сипаттайды солай. Ұлт жаңағы өзінің барлық негізін сол арқылы көрсетеді, көрдіңіз ба? Сондықтан осы жағынан енді бізде кішкене өкінішті жағдайлар баршылық. А біз былай істесек қайда да ақмар. Біздің қымбат дүниелеріміздің көпшілігі енді шетелде сақталып отыр дейміз, Ресейде сақталып отыр дейміз. Мына біз Монғолиядан күлтегін ескерткішінің оригиналын әкелген жоқпыз, бірақ көшірмесін. Жасыл қыздықана жапондарға, иә. Сол сияқты мәселен Дрезден музейінде тұрған дүниелердің тікелей көшірмесін алып кеп,
сосын шоның жанына жазып қойса, мәселен, я болсаңа Британ музейінде тұрған қазақтан киіз үйлерінің көшірмелерін дәл сол қалпында жасап қойып қойса қалай болады? Енді ол, мен ойлаймын, ол орынды болар еді. Ол орынды болар еді, өйткені сол орын толмай отырған затты музейде ондай, музей тәжірибесінде ондай жаңағындай істер жасауға болады, өйткені бір зат болмаса, оның түпнұсқасы болмаса, мәселен, көшірмесі қойылады. Өйткені ол қорларында да өзі айырбас қоры деген болады, жаңағы дубликаттық қор деген, дублеттік қор деген болады. Мәселен, қосымша материалдар қоры деген болады. Ол заттың орнына жаңағындай көшірмеден бөлек жаңағындай түпнұсқа заттың көшірмесі осындай зат болған екен деп тура сондай айнымайтындай көшірме әкеп қойса, онда тұрған ештеңе жоқ. Менің ойымша, оны салуға болатын еді. Ол ойыңыз өте дұрыс деп ойлаймын. Содан басқанда мына басқа амал жоқ сияқты бізде. Дәлен дәреген ол заттарды енді біз қайтадан енді қайдан табамыз? Енді ол сондай заман болып кетті. Кеткен зат кетті. Енді осы музей қорын толықтырумен бірге қатар мына әдебиет деректер, мәселен фото деректер. Оларды енді мұражайдың ішінде болу керек қой. Мына жаңа Дрезденді айттыңыз, менің есіме мына Түркістан легионына байланысты бір әңгімелер түсіп отыр. Мен соғыс кезінде Түркістан легионы өздерінше газет журнал шығарған ғой. Сонда мына Мәжит Айтбаевтың ана Абылайханға байланысты поэмасы жазылған сол. Соны безендіру үшін жаңа журналды. Соның жігіттері Түркістан легионының Дрезден кітапханасында жұмыс істеп, музейінің, мұражайының кітапханасында жұмыс істеп, сол жерден жаңа Бөкейханның суретін, сосын Шоқанның суреттерін тауып, Абылайханның суретін, сол Бөкейханның суреті менен Шоқанның суретін қосып отырып жасаған ғой. Шоқанның суретіне, түріне Бөкейханның киімін кигізген. Жәңгірдің суретін тауып алған. Сөйтіп Абылайхан деп жаңа сурет салған жаңағы журналға. Енді сонда соғыс уақытында солар жігіттер соншама еңбек жасап отыр, иә? Соғыс уақыты енді жан беріп, жан алып жатқан уақытта. Қазір неге осы шаруалар жасамасқа? Енді толып жатқан дүниелер бар ғой жерде. Және де ол кеңес кезінде жасалып отыр. Ол кезінде бәрі жабық қой. А қазір енді үлкен бізге мүмкіндіктер ашылып отыр. Енді ол істі өрбітіп, әрі қарай техникада дамып отыр. Қазір былай қарасаңыз, әлемнің есігі де ашылып отыр. Сол Дрезденіңіз, сол жаңағы Эрмитажыңыз бүгінгі таңда, сол Кунсткамераңыз енді былай қарасаңыз, толық баруға мүмкіндік бар. Енді оны тура сол қалпында да жасауға, одан тіпті одан әрі қарай да, мәселен, дамыған енді технологияның тұрғысында көп нәрсені жасап, тіпті жаңағы кезіндегі Әмір Темірдің бас сүйегін, мәселен, Герасимов қалпына келтірді. Енді антрополог. Енді бізде антропология ғылымы да былай қарасаңыз кенже қалып отқан салалардың бірі. Енді осының бәрін дамыту керек. Одан әрі қарай жұмыс жасау керек. Жаңағы біздің ұлттық құндылықтар сақталған мемлекеттердің музейлерімен, сол мемлекеттермен әсіресе өте тығыз қарым-қатынас жасап, енді осы құндылықтарды қалай ала алмаған күннің өзінде де солардың көшірмесін қалай алуға тырысып, соны әкелуге үлкен жұмыстар жасау, енді менің ойымша мемлекеттік деңгейде ол музейлердің ісі болып есептеледі. Ал музейлерді бақылап отырған біздің енді мәдениет министрлігі осыған етене көңіл бөліп, оған қаржыны аямау керек деп ойлаймын мен. Соның барлығын мынау ғалымдарға, мамандарға беру керек деп ойлаймын. Мен осы хабарға дайындалып, енді Ақмарал ханым, бір каталог бірдеңе бар ма екен деп іздедім. Жоқ екен. Шетел музейлерінде жатқан қазақтың заттары, бір каталог, сурет, фотосуреттер. Ондай жоқ екен. Енді бір каталог бар, ол Ресейдегі мына Омбы музейінде қазақ халқының заттарына арналған Октябрьская жасаған бір каталог бар Омбы музейіне. Ол енді өте жақсы жасалған, өте жақсы, тіпті кітабы да бар, каталогы да бар. Басқа енді бір жинақталып жасалған каталог әлі күнге дейін жоқ. Мен үшін осы бағытта жұмыс жасау керек сияқты. Ең бірінші каталогтарды алып, не бар, не жоғын кәдімгі жариялап деген сияқты. Енді бүгінгі әңгімеміз үлкен мазмұнды болды ғой деп ойлаймын. Ақмарал, үлкен рахмет айтамыз көрермен атынан. Көрерменнің енді көкейінде жүрген сұрақтардың бірсыпырасына жауап бердік. Бірсыпырасына жауап бере алмаған шығармыз, яғни кешірімді өтінеміз, енді болашақта жасалатын шаруа шығар. Тарихтың аңызы қайда, ақиқаты қайда деп Құдайға шүкір маңайындағы тарихты, мәдениетті, қазақтың төл дүниелерін түгендеп жүрген азаматтар бізде баршылық.
Қымбатты көрермен, осымен тарих айнасының бүгінгі хабары аяқталды. Амашылықта текті дизайнды ортада кездесе берейік.